Футболдан Бразилиядағы әлем чемпионатында топтық кезең аяқталды. Барлығы 32 команда қатысқан сайыстан 16 құрама келесі айналымға шықты. Ал енді 16-сы үйлеріне қайтты. Бүгін дүбірлі додада демалыс сал ертең алаңға Бразилия мен Чили құрамалары шығып, кім мықтыны анықтайды. Кезекті спорт комментаторы Рауан Оқастың футбол күнделігіне берейік. Әлемнің үздік футболшысы отанына қайтады. Криштиану Роналду және оның командасы Бразилиядағы саяхатын аяқтады. Португалия құрамасы соңғы кездесуінде Гана футболшыларын ұтса да, бұл Пиреней түбегі өкілдерінің келесі кезеңге шығуына мүмкіндік бермеді. Есеп 2-1. Африкалықтар да жарысты аяқтады. Ал осы топтан Германия мен Ақш келесі кезеңге өтті. Олар үшінші кездесулерінде бір-бірімен жолыққан еді. Матч бойы қос ұжым терезесі тең өнер көрсетті. Тек ойынның 55-ші минутында Томас Мюллердің соққан добы осы кездесудің нәтижесін шешті. Германия 3 ұпай еншілеп топтан бірінші орынмен шықты. Ал Ақш екінші болды. Енді плей-оффта Германия Алжирмен, Ақш Бельгиямен кездеседі. Ресей құрамасы да топтан шыға алмады. Фабио Капелла баптайтын команда соңғы ойындарында Алжир құрамасымен кездесті. Бұл матчта орыстарға тек жеңіс қажет болатын және олар сол үдеден шығуға жақын еді. Кездесудегі есепті 6-шы минутта Денис Кокорин ашқан, содан 60-шы минутқа дейін ресейліктер алда тұрды. Тек Слимани есепті теңестіріп кетпегенде. Қорытындысында Алжир тең нәтижеге қол жеткізіп, келесі кезеңге шықты. Ал топтан алдын ала шығып қойған Бельгия құрамасы тағы да еншісіне 3 ұпай еншіледі. Олар оңтүстік Кореяны 1-0 есебімен жеңді. Осылайша келесі кезеңге шыққан 16 құрама белгілі. Олардың 6-уы Европа, 5-уы оңтүстік Америка, 3-уы солтүстік Америка және 2-уы африкалық команда. Плей-офф кезеңінің алғашқы матчында Бразилия мен Чили кездеседі. Футболдан әлем біріншілігі біздің назарда. Рауан Оқас, арнайы информбюро үшін.